Қайырлы күн, бүгінгі видеомыздан SketchUp ортасында тапсырмаларды орындаймыз өткен тақырып бойынша. Бізде өткен тақырыпта материал стилі және компоненттер деген үш модульмен жұмыс жасадық. Сол модульдерде арналған тапсырмаларды орындаймыз. Бірінші тапсырма параллелепипед сызу дейді. Программаны іске қос, тиісті шаблонды таңда, шаблондар ішінен әзірге простой шаблон метрлі программасын таңда. Программа делизе зашлығына ке прямоугольник батырманы шертеміз. Тік төртбұрыш сызамыз. Тени талқай батырмасын басу арқылы тік төртбұрыш сызып, 7-ші суретте көлемді фигураны қараңыз. 7-ші суретіміз міне. Тапсырма орындау үшін стили модулін ашып, рассортированные батырмасын таңда. Тапсырма толық орындау біткенде 8-ші суретте обет пайда болады. Яғни осыны жасауымыз керек. Жақсы орындап көрейік, ол үшін біз міне ашамыз. Жалпы программаны жүктеген кезде ашылатын бет. Мен қазір өткен тапсырманы алып тастау үшін жаңадан құра саламын. Сіздер өздеріңіз кез келген жасайсыздар. Прямоугольникті таңдадым. Тік төртбұрышты сыздық. Міне мынау түрде. Бұл әртүрлі болуы мүмкін, өздеріңіз білесіздер. Содан кейін зенитал қайта аламыз. Мынау фигураның үстіне апарғанда мынандай көк нүктелі болып түрі өзгереді. Сол кезде басасыздар да жоғары көтересіздер. Міне 7-ші суреттегі объект менде пайда болды. Бұл бізде көлемді фигура. Яғни енді осының ары қарай орындау үшін стили модулын ашып дейді. Рассортированные батырмасын таңда дейді. Стилиге өтеміз. Материалды жинақтайық. Именно стили бөлім көріп тұрсыздар. Мына жоқ болса мен өткен сабақта көрсеткем, тағы қайталаймын. Окно, лоток по умолчанию. И осында галочка қою керексіңдер ма стили. Мына болмаса, міне жоқ қоямын, саламын дейді. Онда осыған кіресіңдер. Стилиге галочка қоясыздар, сол кезде ол пайда болады. Түсінікті иә? Енді қараңыздар, стили бөліміне өтетін боламыз. Және осы жерде рассортированная деген таңба дейді. Көрейік. Міне бар екен. Осыған басамыз. Содан кейін соның ішінде қандай таңдап тұр. Так. Кез келген таңдап қолданатын сияқтымыз ғой. Мынау бізге более-менее ұқсайтын сияқты. Міне, шерттім, көрдіңіздер иә. Бұл жерде мен ешқандай құрал қолданған жоқпын, тек өзіме шерткен кезде осындай пайда болды. Қарап көрейік, ұқсайды осы дәл сияқты. Негізі кез келген бассақ болады міне мен. Көрдіңіздер ме? Стильдердің кез келген таңдасаңыздар болады. Бірақ бізге келетіні мынау. Осы бізге ұқсап тұр. Менде мына жерде адам бар, енді оны алып тастасаңыздар болады. Осы түрде болып тұр. Яғни бізде айтылған не дейді? Тапсырма толық орындалып біткенде 8-ші сурет. Міне 8-ші суреттегі бізде тура осы болып тұр. Түсінікті деп ойлаймын. Бұл бізде тапсырманың бірінші тапсырмасы, яғни үй тапсырмасы емес, жай орындалатын тапсырма берген ғой бізге. Параллелепипед сызу дейді. Осыны жасадық толығымен. Және стили бөлігіндегі қолданып көрдік, қалай жұмыс жасайтын. Енді екінші тапсырмамызға өтейік. Бұл жерде компоненттер модулімен жұмыс жасау керек екен. Соның қызметін зерттейміз. Яғни окно компоненті командасының көмегімен модульді іске қос дейді. Керекті компонентті таңда дейді. Мысалы жаңа автокөлікті. Жұмыс алаңына автокөлікті орналастырғаннан кейін оны басқа түске боя дейді. Ол үшін дейді. Тінтердің оң жағымен автокөлікті шертте, пайда болған терезеден редактировать компонент дейміз. Материалыға өтеміз. Объектіні бояймыз. Сонымен бірге автокөлік бөлшектерін ажыратып көрсетуге болады дейді. Яғни жеке-жеке иә. Ол үшін разъединить батырмасын шерт, переместить батырмасын. Яғни осыны орындап көрейік. Так, мен жаңадан құрам, қайтадан файл создать деймін және нетті басайық. Келесіде, так, маған бұл адам керек емес, алып тастаймыз. Енді қараңыздар. Бұл жерде бізге не істеу керек? Автокөлікпен жұмыс жасау керек. Сондықтан біз қандай бөлікті таңдаймыз? Окно, лоток, так. Компоненты іске қостып, міне осы жерде компонентті таңдаймыз. Так, автокөлік дейді. Жазып көрейік. Автомобиль деп жазамыз. Так, бізде поиск жүріп жатыр. Сіздерде көрінуі мүмкін, төменде менде көрініп тұр.
Так, кез келген көрікті қояйық, я? Бізде жалпы. Мынау көлік дәл болады деп ойлаймын. Бір рет шертеміз. Күтіп тұрмын. Экранда міне біздің көлігіміз пайда болады. Так. Переместить қолданамыз. Мен бүзерге жылыстайын. Так. Айналдырымды қолданайын. Жақсы көріну үшін. Так, бұл жерде бізде дайын көлік түсті. Енді осыны бояймыз. Жалпы біздің сабағымыздағы берілген тапсырмаға қарап, мұндай көлік берілген екен, енді бұл көлікті мен таппадым, сондықтан кез келген қолдансақ болады деп ойлаймын. Так, енді оң жағын басамыз. Редактировать дегенді таңдаймыз, мына компонент. Енді осыны бояймыз. Содан кейін бізде стили бөлімінде өт деген. Так, материалға кіріп бірінші. Қандай материал қолданған? Так, материал бөліміне кірейік. Видеода. Так. Командасының модульді іске қосып объектіні бояйық. Ешқандай материалды көрсетпеген екен нақты, біз өз кез келген қолдансақ болады. Яғни материалды аламыз. Так. Бізге, наверное, цвета дұрыс болатын шығар. Кез келген түске бояймыз көлікті. Жасыл түс көрінген, енді осы түсті көрейік. Так, мен мынандай автомобильге ауыстырдым. Автомобильді. Содан кейін. Так, бізге бояу керек. Оң жағын басамыз, сосын редактировать компонентті басамыз. Материалы бөлігіне кіресіздер. Осы жерде материалды алып бояйсыздар. Так, мен түсті таңдадым. Содан соң сол бойынша бояп көрейік. Жасыл түске боялған екен. Мен толығымен боядық. Енді стекло и зеркалоны таңдайық. Стеклоны алайық. Мынаның қаншалықты бөлігі екенін білмеймін. Сондықтан мұқият жасаған дұрыс деп ойлаймын. Қарап отырып, мына терезесін, алдыңғы терезесін бояп көрейік. Көрдіңіздер ме, терезе емес, ішкі бөлік боялып кетіп тұр. Шика будто не сияқты. Полностью машина стеклянный сияқты. Терезесін бояуға дұрыс болмай тұр. Так, ары қарай цвета қолданып, мына жасыл түспен мына жерде бояп кетейік. Екесігі боялмаған е. Так, қайтадан терезесін көреміз. Ол объектінің притас болғанын білдіріп тұр ғой, сондықтан осылай болып тұр. Көрдіңіздер ме? Дұрыс болмай тұр. Терезе жеке боялмай тұр объект ретінде. Так, қазір мен кішірейтейін, айналдыруды қолданайын. Так, мына жерде бұлай жасайық. Объектіні жеке таңдап көрейік. Көріңіздер ме, есік бір тұтас болып тұр, сондықтан ол тұтас болып тұр. Так, міне. Боялған сыңайлы жеке көрейік осы часть бөлек боялар мекен. Жоқ, боялмайды екен. Барлық тұтас кетіп қалады. Так. Жеке объект бізде бөліп алынбай тұр. Қане көрейік. Жалпы машинаны бірақшы. Екі бөлініп тұр компоненті көрдіңіздер ме қалай. Ерекшеленгенде міне көк түспен. Осылай болып кетіп тұр. Сондықтан жерде бөліп компонент алынбай тұр. Бұлай жасайық.
Так, біздің жағдайымызда мынандай, жеке баса редактирмек компоненттік, жеке бөлініп боялу керек міне. Осылай барып жасасаңыздар болады. Так, келесі адамда. Так. Сөйтіп, әр қайсын жеке-жеке алып жасайсыздар. Мен мынау компонентті алдым. Жеке и жасадым. Түсінікті я бұл жерде. Осы ретпен әрқайсын жеке-жеке жасайсыздар. Мына компонентті аласыздар. Тышқанның оң жағын басасыздар. Редактировать компонент дейсіздер. Содан кейін таңдау арқылы осыны жеке ерекшелеп барып стеклон боясыздар. Так, бұл жердің бояу қажет жоқ ау. Так, мына жерді боясақ болады. Яғни біз қазір бір компонентпен жеке жұмыс жасап бөліп болмадық. Ішкі компонентті болдым. Сосын мынау айналдырды аласыздар. Тағы да айналдырып әрқайсын жеке істейсіздер. Енді міне мына жерде де солай болады. Мынау бөлікті таңдасаңыздар бір тұтас. Соны редактировать компонентті басасыздар. Сосын таңдаумен мынаны ерекшелеп алып. Содан кейін барып бояйсыздар. Тура сол әрекетті келесінде қайталаймыз. Мынау бөлікті шертеміз. Оң жақты басамыз. Тышқанның оң жағын редактировать компонент. Сосын мынаны таңдаймыз. Содан кейін барып біз бояймыз. Так, келесі айналдыруды тағы қолданам. Келесі бөлігіне өтеміз. Таңдау құралын алам. Ерекшелеймін. Тышқанның оң жағы батырмасы редактировать компонент дейміз. Және таңдауды басып стеклоны таңдаймыз. Сосын оны бояп қоямыз. Мына жерде бояуға болады. Так, келесі таңдау құралын тағы аламыз. Келесін шертеміз. Редактировать компонент. Таңдаймыз и осыны бояймыз заливканың көмегімен. Міне осылай әрқайсын бояп шығасы айналдыруды қолданамыз. Задний стекло бізде уже боялған. Так, бояймыз бе? А, жоқ, боялмаған екен. Так, артқы стеклоны бояу үшін қайтадан таңдауды бассамыз. Редактировать компонент және жартысын бояймыз. Машина жалпы екі бөліктен тұрып жасалған екен, сондықтан осылай болып тұр. Кейін құрастырылған ба. Редактировать компонент. Таңдаймыз алдымен. Бояймыз. Так. Все болған сияқты. Енді айналдыруды басып көрейік. Жан жағына. Машина боялды көрдіңіздер. Стеклос бар. Бәрі боялып тұр. Қай жағынан қарасаңыздар да, енді ішкі ішінде ешқандай орналастырылмаған, ешқандай ішкі детальдары, бірақ міне машина осы ретте боялды. Яғни біздің екінші тапсырмада осылай бояу керек еді. Енді қараңыздар. Сонымен бірге дейді автокөлік бөлшектерін ажыратып көрсетуге болады деді. Ол үшін разъезди перемесей батырмасы пайдалана отырып автокөлік бөлшектерін ажырат деді. Жасап көрейік. Біз де оны жасап көреміз, яғни мен қазір сәл кішірейтім және бұлағына қойып алайын. Таңдауды аламыз. Так, разъединитті жаса дейді. Так, бұл жерде тоже сол оң жақты басып редактировать компонентті басасыздар. Сосын мынау переместейді таңдайсыздар. Ағыз сөз сөйлесе болса мув болады. Так, таңдаумен бірінші таңдап алайық. Жеке, так. Міне, таңдадық, сосын переместейді аламыз. Тышқанды басып, олай бөліп тастайсыздар. Мысалға, мен қазір есігін алып тастадым, е? Тура сол сияқты таңдауды басамыз. Дөңгелегін. Переместейді алам. Аламды басқа жерге қоямын. Міне, бізде ажырату жұлдызы есігімен дөңгелегін алып тастаған. Сол тура әрекеттерді бізде жасап көрсеттік. Мына біздің орындалған тапсырмамыздың нәтижесі тура суреттегідей, 11-ші суретте жасалған. Так, міне бізде осы екі тапсырма берілген. Бүгінгі видеода соны толық қарастырдық. Барлығын мұқият видеоның аяғына дейін қарасаңыздар, өздеріңіз тура осы жасай аласыздар. Міндетті түрде өздеріңіз жасап көріңіздер. Жасағаннан кейін комментарияға қалай сіздерде жасай алдыңыздар ма, қандай жерде сұрақ туындады, соны жазып кетсеңіздер болады. Сұрақтарыңыз болса қойыңыздар.
Видеоны аса міндетті де лайк басып, және видеомен достарымызбен бөлісе отырыңыздар.